Ассаламу алейкум, ардақты ағайын, эфирде бірінші қарағанды телеарнасының ақпараттар қызметі студияда Алмас Мұсабеков. Алдымен күннің айшықты оқиғаларына көз жүгіртсек. Қарағандыда қарияны қорғаштаймын деген азамат кондуктордан тая жеп қалды. Қоғамдық көліктің қызметкерімен жаға жыртысқан тұрғын үш бірдей тісінен айырылды. Мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің облыстық департаменті колледждердегі білім гранттарының бөлінісін бақылауға алды. Қаламыздағы оқу ордаларында байқау комиссиясының кеңесі өз жұмысын бастап кетті. Шахарымызда Протон 2018 арнайы тактикалық оқу-жаттығу өтті. Төтенше жағдайлар департаменті бұл жиында Байқоңыр ғарыш айлағынан зымыран тасығыштарды жіберу кезінде болуы мүмкін апат салдарын жою мақсатында ұйымдастырды. Қарағандыда қарияны қорғаштаймын деген азамат кондуктордан таяқ жеп қалды. Қоғамдық көліктің қызметкерімен жаға жыртысқан тұрғын үш бірдей тісінен айырылған. Ол аздай автобустағы тағы бір жолаушы соққыға жығылған. Нариман Жүгентаев автобус кондукторының арасындағы текетіресін ақша үшін басталғанын айтады. Сөзінше жолақысын төлеген қарияның қайтарымын толық бермеген кондуктор дөрекі сөзбен сыбай бастаған. Кейін қол көтеріп, қоғамдық көліктің жүргізушісімен бірге өзін тепкілеп тастаған көрінеді. Сорақысы соққыға Нариманның жанындағы құрбысы да жығылған екен. Досына араша түскісі келген Сания Абдурахманова кондуктордың жұдырғала жүгіргенін айтады. Ақыры ернін жыртып, жарақат алдым деп отыр. Полиция бөлімінде 3 сағат бойы көрсетпей берген қос зардап шегуші тәртіп сақшыларының мәселені жылы жапқысы келетіндерін айтады. Өйткені бұзақылық бабы бойынша қозғалу тиіс істі әкімшілік құқық бұзушылықпен тергеп жатыр дейді. Қария әлеуметтік жол жүру билетін көрсеткеннің өзінде кондуктор 50 теңгенің орнына 20 теңге қайтарып берді. Мен 30 теңге керек қой деп айтқанымда маған дөрекі жауап беріп, өзімді балағаттады. Сәлден соң басымен менің бетімнен ұрды. Кесірінен үш тісім бірақ түсті. Келесі жылдан бастап мемлекеттік қызметкерлердің еңбек ақысы көтерілмек. Жоғарғы жалақы алатындардың заман талабына сай білімі де жоғары болуы тиіс. Сондай-ақ мемлекеттік аппаратты тиімді дамытуда ұжымдық аппараттың мәдениетін де көтеру қажет. Бүгінде мамандар президент жанындағы басқару академиясынан тәлім алады. Қарағанды облысында мемлекеттік қызметте 7000-ға жуық адам қызмет атқарады. Олардың 44% әйелдер. Енді жалақы еңбек өтілі мен категориясына орай төленеді. Қазіргі таңда мемлекеттік қызметкерлердің төменгі жалақысы 69 000 теңге болса, жаңа жүйе енгізілген соң 117 000 теңгеге көтерілмек. Сонымен қатар мемлекеттік қызметте жұмыс істейтіндерге уақыт өткен сайын мемлекеттік тілді білу талабы да күшейе түспек. Бұрынның өзінде бізде конкурсқа, бір конкурсқа адамдардың саны 6 болатын болса, қазір еңбек ақы жүйесі енгізілгеннен кейін жаңа жүйе 11 адамға өсті. Ол дегеніміз ертең конкурс өткізген сайын бұл конкурс бәсеке өсе береді деген сөз. Ол бәсеке өседі деген сөз ертең біз мемлекеттік орган іріктеуі барысында әрине міндетті түрде мүмкіндігінше бір тілде емес бірнеше тілде білетін азаматтарды іріктеуге жұмысқа алуға тырысамыз. Бүгінде тиісті мекемелерде факторлық балдық жүйе мен еңбек ақы төлеу жүйесі пилоттық жоба ретінде жүргізілуде. Қазіргі таңда болашақ халықаралық стипендиясының 24 түлегі президент жанындағы мемлекеттік басқару академиясында еңбек етеді. Академияның филиалы Қарағандыда да жұмыс атқарады. Онда кездесетін қиындықтар кейбір мемлекеттік мекемелер өздерінің мамандарын оқуға жібергісі келмейді. Бүгінде академияның оқытушылар құрамы мен оқу әдістемесі белгіленген жүйе бойынша орындалуда. Ол жоспарына сәйкес бірінші бағыт өздеріңіз білетіндей ол кәсіби мемлекеттік аппарат құру. Осы қазіргі кездегі жаһандану және тез өзгеретін әлемде уақытылы және тиімді шешім қабылдау өте маңызды болып табылады. Осыған байланысты 9-шы қадамда мемлекет қызметкерлерді тұрақты түрде оқыту жүйесі заңды түрде бекітілген. Жаңа жұмыс жүйесінде қолайлы жұмыс күнінің тәртібін енгізу мақсаты көзделген. Атап айтқанда балаларды мектепке, балабақшаға апаратын мамандарға жұмыс 9:30-да басталады. Оған қоса түскі үзілісті көбейтуді қалағандарға жұмыс уақыты кешкі 7-ге дейін созылады. Жаңабек Нар, Шалқар Алтынбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Ал мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің облыстық департаменті колледждердегі білім гранттарының бөлінісін бақылауға алды. Қаламыздағы оқу ордаларында байқау комиссиясының кеңесі өз жұмысын бастап кетті. Оған арнайы мониторинг тобының мүшелері ғана емес, қоғам белсенділері де қатыса алады.
Бүгін Қарағанды экономикалық университеті қабырғасында мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы күрес агенттігінің облыстық департаменті жанынан құрылған арнайы мониторинг тобының мүшелері конкурстық комиссияның отырысына қатысты. Бұрындары аталмыш жиындар жабық есік түрінде өтіп келген. Білім саласы ең өзекті болғандықтан оған тек арнайы мониторинг топ мүшелері ғана емес, қоғам белсенділері мен қала тұрғындары да бақылаушы бола алады. Біздің бірінші ұсынысымыз болады, бұл комиссияға жаңағы грант бөлетін кезде қоғам белсенділерін қатыстыру, ата-аналарды қатыстыру және де студенттерді қатыстыру болады. Екінші ұсынымыз, көп жерде біз байқағанымыз, әлі де қағаз жүзінде тапсырып жатыр экзамендерді. Қазір білесіздер, цифровой Қазақстан демекші, біз электронды неге көшуіміз керек, барлығы компьютер арқылы болу керек. Осы екі ұсынысымыз болады, сол келесі жылы осы ұсынысымызға сай жұмыстар атқарылады деп ойлаймын. Білім беру саласында сыбайлас жемқорлық тәуекелдерін азайтудың алғашқы қадамы мемлекеттік гранттарды берудегі ашықтықты қамтамасыз ету болып табылады. Мемлекеттік қызмет және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің облыстық департаменті келесі жылдан бастап колледждерге түсу үшін бірыңғай тестілеу базасын енгізуді жоспарлап отыр. Аталмыш ұсыныс білім басқармасымен бірлесіп жүзеге аспақшы. Ажырқын Сейсен, Шалқар Алтынбеков, Дастан Шайнин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағандылық полицейлер әр кезеңде 10 шақты рет ұрлық жасаған қарақшыларды ұстады. Қарағанды тұрғыны полицияға өзінің үйінде біреудің терезеден кіргенін айтып шағымданған. Атап айтқанда шілденің 28-і күні ұры тұрғынның құны 600 мың теңгелік дүниесін алып кеткен. Алғашқы ұры тамыздың басында ұрлық жедел іздестіру шарасы барысында ұсталды. Өңірдің 37 жастағы тұрғыны бұған дейін де осындай 8 ұрлық іс жасағанын айтады. Сонымен қатар 20 жастағы азамат автокөліктен ұрлық жасап кетіп бара жатқан кезінде ұсталды. Ол сотқа дейінгі тергеу кезінде 7 мәрте ұрлық жасаған мойындаған. Полицейлер тұрғындарға үйіне домофон, бейне камера және күзет дабыл қаққыш темір торлы терезе орнатуды ескертеді. Сондай-ақ темір есік пен сапалы құлыпта ұрлықтың алдын алуға септігін тигізеді. Шахарымызда Протон 2018 арнайы тактикалық оқу-жаттығу өтті. Төтенше жағдайлар департаменті бұл жиында Байқоңыр ғарыш айлағынан зымыран тасығыштарды жіберу кезінде болу мүмкін апаттардың салдарын жою мақсатында ұйымдастырды. Атап өтсек, оқу-жаттығу кезеңдері зымыран тасығыштардың ұшу жолын бойындағы Жезқазған, Сәтбаев, Қаражал қалалары мен Ақтоғай, Қарқаралы, Шет, Нұра және тағы да басқа аймақтарда өткізілді. Протон 2018 оқу-жаттығу жиынының бірінші кезеңінде авариялық құтқару қызметтерінің күшпен құралдары тексеріліп, басқару органдарына хабарлау, жиналу және дайындығы бойынша тәжірибелік іс-шаралар пысықталды. Ал екінші кезеңде төтенше жағдайда келеңсіздіктерді жою, аймаққа радиациялық химиялық барлау ұйымдастыру, зымыран компоненттері жұқтырған аймақтарды бейтараптандыру, өрт ошағын сөндіру және де зардап шеккендерге алғашқы медициналық көмек көрсету бойынша дайындық өткізілді. Мамандардың сөзінше, бұл жиындар зымыран тасығыштардың қатысуымен болатын апаттардың санын азайту мақсатында өткізіліп отырған көрінеді. Бүкіл облыс бойынша екі негізгі траекториямыз белгіленген, ол оңтүстік бағыттағы және солтүстік бағыттағы екі траекториямыз бар. Сол траектория бойынша жаңа құлау аудандары бәрі белгіленген. Жалпы бұл тактикалық арнайы жаттығудың мәселесі осы бүкіл күштердің басқару органдарының дайындығын бағалау, көру, арнайы жаттығуымыз бүкіл облыс бойынша өтіп жатыр. Оқу жаттығуға 100-ге тарта құтқарушы қатысты. Олар санаулы уақыттың ішінде өздеріне берілген тапсырмаларды орындап дайындықтарын пысықтады. Сондай-ақ жиынның нәтижесі бойынша оқу жаттығу басшылығы мен басқару органдарына азаматтық қорғау күштерінің жоғарғы дайындығын қамтамасыз ету бойынша нақты тапсырмалар берілді. Сейчас наглядно наблюдаете карту района падения. Ракетоносители запускаемые с космодрома Байконур. У нас основные направления разделяются на три маршрута. Это у нас северная трасса и южная трасса на два маршрута. Зымыран тасығыштардың қатысуымен болатын апаттардың басым көпшілігі біздің облысымызға келетін көрінеді. Айта кету керек, осы уақытқа дейін аймағымызда зымыран тасығыштардың құлауына байланысты оқиғалар 6 рет орын алған екен. Салдарынан тұрғын үйлер мен шаруашылық құрылыстар бұзылған, ауылдық өңірлерде дала алқаптары өртке оранды. Осындай жағдайларды болдырмау мақсатында төтенше жағдайлар департаментінің мамандары
мұндай оқу-жаттығы жиындарын жылда өткізіп тұрады. Айдар Дәуренұлы, Аман Қожанов, Дастан Шанин, бірінші қаранды телеарнасы. Облыстық ішкі істер департаментінде қылмыстық іздестіру қызметінің ардагерлерімен кездесу өтті. Бұл жиын қылмыстық іздестіру қызметіне 100 жыл толуына орай өткізілді. Салтанатты шараға құрметті ардагерлермен қатар жас мамандар да қатысты. Қылмыстық іздестіру қызметінің құрылған күні барлық криминалды полиция бөлімінің қызметкерлеріне ортақ мереке. Бұл мереке сонау кеңес дәуірінен бері келе жатқан көрінеді. Биылғы жылы қылмыстық іздестіру қызметіне 100 жыл толды. Атап өтсек, Қазақстанда қылмыстық іздестіру органдары 1918 жылдың 5 қазанында құрылды. Ал облысымызда алғашқы жедел қызмет тобы 1931 жылдан бастап жұмыс істеуде. Мы пригласили наших уважаемых ветеранов, чтобы поздравить со знаменательной датой, так сказать, приоткрыть завесу таинственности над их деятельностью. С праздником вас, уважаемые ветераны! С праздником, дорогие господа офицеры! Бұл күні қылмыстық іздестіру қызметінің ардагерлеріне ерекше көңіл бөлінді. Тіпті аға буын өкілдері жас қызметкерлерге ақыл айтып, тәжірибелерімен бөлісті. Ардагерлермен өткен кездесу жоғарғы деңгейде өткізілді. Кездесу соңында жас буын өкілдері дайындаған концерттік бағдарламаларын келген қонақтардың назарына ұсынды. Айдар Дәуренұлы, Дастан Шанин, бірінші қарағанды телеарнасы. Ардақтаған бүгінгі арнамызға келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер де бір қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалуға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан да тамашалай аласыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше.